Сәлем достар, эфирде Репост. Сіздермен бірген Азым Қайрат. Әлеметтік желдегі ақпараттарға шолуымызды бастайық. Ұрлық түбі қорлық. Бас қалада ұрлықшының әрекеті автобустың бейне камерасына түсіп қалды. Бейне жазбадан жолаушының қоғамдық көліктің артқы есігіне кіріп, заттарын орындықтардың арасына қойғанын байқауға болады. Артынша мұны көрген жігіт жолаушының назары басқа бір дүниеге ауғанда оның пакетін ұрлап автобустан түсіп қалған. Заттарының қолды болғанын аңғарған әйел бірден полицияға хабарласып мән-жайды баяндаған. Жедел іздестіру шараларының нәтижесінде 31 жастағы күдікті ұсталып, ол бар кінәсін мойындады. Қазір енді сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Ресми деректерге сүйенсек, ол пакетте не бәрі 7000 теңге ғана болған екен. 7000 теңге үшін енді темір тордың ар жағынан бірақ шықпақ. Қоғамдық көлікке отырғанда жеке заттарыңызға абай болыңыздар. Сақтықта қорлық жоқ. Күйзеліс деген ұғымның сыңары сыңайлы. Өйткені күз келсе болды, адамдардың көңіл күйлері түсіп, бұрынғы аурулары қозып, стрессті күйге жиі түседі. Міне осының алдын алу үшін эндокринолог Светлана Шакур бірнеше кеңес берді. Спутник кизет сайтының ақпаратына сүйенсек, маман ол үшін алдымен жұмыс орнын жайлы етіп орналастырып, дұрыс тамақтанып, дәрігер таңдаған дәрумендерді қабылдау керек дейді. Күзде адамның эмоционалды тонусы күн сәулесінің азаюы, жаңбырдың жиі жауып, күннің қысқаруына байланысты төмендейді. Ал бұл өз кезегінде Д дәруменінің төмендеуіне әкелетін көрінеді. Соның салдарынан адам ашуланшақ болып, ұйқышылдыққа бейім болып кетеді екен. Бөлмеде күннің орнын басатын зат көп болу үшін көбірек жарық көзін пайдалану керек. Сол арқылы бөлмені жарық ету қажет. Сондай-ақ міндетті түрде бөлмені желдетуді ұмытпаңыз. Бұл оттек азаюының алдын алады. Күзде таза оттегімен қаныққан ауа керек дейді дәрігер. Сондықтан маманның айтқанын ескеріп, денсаулығыңызға жіті мән беріңіз. Елордада олимпиада чемпионы Жақсылық Үшкемпіровтің ескерткіші орнатылды. Мүсін Қабанбай батыр даңғылындағы жекпе-жек сарайының алдына қойылды. Салтанатты шараға мәдениет және спорт министрі бастаған зиялы қауым өкілдері мен спорт майталмандары қатысты. Дұрыс, көше аты да берілсін. Өзінен айнымайтын ескерткіш. Мықты, қуаныштымын. Суретші талантты екен. Осыдан бірнеше күн бұрын биткоинның бағасы 51 мың долларға дейін көтерілді деген ақпарат шыққан болатын. Сөйтіп биткоин жоқтар баяғыда соны сатып алу керек еді деп бармақ тістесе, биткоині барлар бекер күтпеппін деп бір байып қалды. Бір-екі күннен соң Сальвадор Республикасының биткоинді төлем құралы ретінде заңды түрде бекіткені белгілі болды. Сөйтіп мұндай батыл қадамға барған алғашқы мемлекет атанды. Сарапшылардың айтуынша, осы арқылы шетелге жіберетін ақшадан комиссиялық шығындар аз ұсталады. Осылайша жылына қазынадан 400 миллион долларға жуық қаражатты үнемдейміз деп топшылауда. Бірақ таяқтың екі ұшы бар. Биткоинді қолданудың кесірінен заңсыз ақша айналымы дамып кетуі мүмкін. Криптовалюта бағамы күн сайын құбылатындықтан бұл ел экономикасын қаржылық қиындықтарға әкеп тіреуде ықтимал дейді экономистер. Десе де жергілікті билік сальвадорлықтарды көндіру үшін мұндай өзгеріске келсе, әрқайсына биткоин түрінде 30 доллар беретінін айтып жатыр. Бірақ мұны негізінен бұрыннан биткоині барлар ғана қолдап отырған көрінеді. Ақпарат әлем желіде жарияланған сәттен бастап біздің елдің оқырмандарын да қызықтырып қойды. Бірі кәсіпкерлерге жеңілдік болар еді деп жатса, екінші тарап мұның еш қажеті жоқ. Бұл қолда бар ақшаның құнын түсіреді деп пікір білдірген. Павлодарда мектеп директоры мектепке дұрыс киініп келмедің деп 6-шы сынып оқушысын басқа сыныптарға ертіп барып мазақ қылған. Бұл туралы Facebook қолданушысы Қанат Қазбек желідегі парақшасында жазды. Оның сөзіне сенсек, директор үстіне джинсы мен футболка киіп келген қызды басқаларға да сабақ болсын деп әр сыныпқа тасыған. Оқушы әрине қатты ұялып жылап жіберген. Ақпарат желіге жүктелген соң желі қолданушыларының наразылығын туғызды. Үлкен шу болған соң білім және ғылым министрлігінің баспасөз хатшысы жағдайды ретке келтіреміз деп уәде етті. Кейін қалалық білім басқармасында аталған факт бойынша қызметтік тергеу басталғанын мәлімдеді. Зәбір көрген жеткіншекке психологтың көмегі көрсетілетінін де жеткізді. Бұған дейін ұқсас жағдай Атырау қаласындағы мектептердің бірінде тіркелген болатын. Енді әзірге осы, желіде белсенділік танытып, қызықты актуалды тақырыптарға пост жазып тұрыңыздар. Біздің көрсетіп қалуымыз әбден мүмкін. Қайта қауышқанша.